Халықаралық турнирдің бұл алғашқы айналымы. Бөскілемнің төрінде шымкенттік палуан алматылықтан басым болуға тырысуда. Алайда жерлесіміздің қарсыласы Азия ойындарының жүлдегері екенін ескерсек, жеңіске жету оңай болмайтыны анық. Дегенмен алан қожайынына бүгін жеңіске жету бұйырып тұрған екен. Кездесудің екінші жартысында қол ұпай саны бойынша алға шықты. Алматының мақтанышы жарыстан шет қалды. Ман, өте маңыз жарыс. Осыдан алдын өткен молодежь негрі қатсамадым. Енді осы жарыста өзім көрсет. Тағы да бір жарыс бар алды. Сода өзім көрсет. Азияға, чемпионат мираға үліну. Академик Мардан Сапарбаевты еске алуға арналған халықаралық жарыс биыл 24-ші рет ұйымдастырылып отыр. Жеті елдің палуандары екі күн бойына ептілерді анықтайды. Орталық Азияда мықтылардың додасы деген атқа теңелген байрақты сынаққа қатысуға әлем Азия чемпиондары жиналған. Олардың арасында құрлық жүлдегері Асхат Жаңбыров та бар. Қиын болған жоқ. Жас балдар көбінесе мына жарысты көреді. Бірінші нем болғаннан кейін жарыста бірінші сұхбатқа болғаннан кейін шығым телеп ашылып алу керек та. Содан кейін жақсы балуандар келген, мықты дайындықпен келген үлкен жарыстардың алды, Азияның алдында мысалы ислам ойындары бар, мұсылмандар ойынды Баку өтеді. Соның алдында жігіттер, жаңа балуандар өз өзін сынап тексеретін жарыста бұл. Асхат та бұл жарыстың алтын медалінен дәмелі. Жарыстың алғашқы күні 4 салмақта чемпиондар анықталады. География расширяется. На данном турнире принимают участие команда России, Азербайджана, Таджикистана, Узбекистана, Киргизии. Все стараются привести на данный турнир своих сильнейших борцов. Халықаралық турнирге қатысып жатқан палуандардың ең жеңіл салмағы 59 болса, ауыры 130-ға дейін барады. Сенбі күні биылғы жылдың чемпиондары белгілі болады.